Ал, достар, біз магазинге шықтық. Тас қараңғы, ешкім жоқ көшеде. Суық соншалықты, аузымыздан бу шығып тұр. Қар жоқ, бірақ қара суық. Иә. Достар, ешкім жоқ көшеде почти. Жақта бір екі адамдар ғана бар. Иә, бір екі адам бар. Біз өзіміздің келетін магазинімізге. Негізі көп адамдар тұрады бұл жерде. Иә, орталық болғасын, көп адам жүреді де. Газ болмай қалыпты, жердің бәрі тайғақ. Абайлап жүрмеген, не жүреді тік жерінде. Мынандай сосиски аламыз, иә, мынандай сироп аламыз да. Қандай? Қандай, қандай колбасын жегің келіп тұр? Мынандай ма, осындай ма? Неден алып? Сыр где? Что? Yok, да? Қандай екен? Ондай мороженое айтқан ма? Yok. Yok, yok. Қандай бар екен? Осыдан біреу алып көрейік. Жеп көрмеппіз, достар, бірінші рет алып тұрмын, негізі жеп көрейік. Сен ше, алса енді. Иә, қытай. А, бұл қытайдікі емес, өзіміздің Қазақстаннан шыққан екен. А, алса не? Қазақтардың. Қан? О, мармелад болмайды. Саған басқа нәрсе жейтін нәрсе. Сәби, не аласың тағы да? Иә. Ал. Ана чипсылары бар сонда. Иә. Кукуруздар. Кукуруза күшті болған, кукуруза. Айтшы, ана бір не дейді? Не алды? О, қандай екен десе? Бір құр чупа-чупс қана аласың, иә? Ештеңе жоқ басқа, иә? Тағы ішінен чупа-чупстар. Болды ма? Ол қанша, 1,5 дейсіз ба? 1,5. Қайсы? Ну, 1,5 жетеді, ала бер. Бір пепси. Иә, барамыз. Бұл жылы болған тамақтану керек. Иә, жылы. Сен не аласың? Мындай бар екен. Қайсысын аласың? Мынандай бар алмайсың ба? Мынандай. Қайсысын аласың? Зизи Зага. Зизи, иә? Зиги Заги ма? Зизи Зага деп. Осындай аласың ба? Ана көреміз. Онда ішіп көрейік, иә? Иә, кеттік. Достар, біз магазиннен шықтық. Аяғым ба, о, не, Бостон 1-2-ге дейін істей ме? Неше? 1-2-ге дейін істейді, иә? Ішінде әлі адамдар. Иә. Мына бос. Не еді бұл, фастфуд, фастфуд кафе. Енді үйдегілер ұйықтап қалмаса болды енді. Иә. Жаңа дайындап кеткенбіз ғой, ұйықтама деп. Ұйықтап қалса, не істейміз, есікті ашып қоя қалса? Далада қаламыз. О, құрсын. Далада қалған. Қайда барамыз? Үйге барамыз, қазір үйге барамыз. Достар, біз келе жатырмыз енді. Машина. Үйге жете алмай кеттік қой. Машина. Анау жарыстан тұрған біздің үй. Басқара, біз папуш ашамай қаламыз. Уайымдап келатсың ба, Сабрина? Біз далада қалсақ не істейміз? Шаршадық біз далада. Шаршадық магазинде жүріп, иә? Үйге кіріп, жаңа алғандарды обзор жасайсың ба? Көрсетесің. Иә, ана екеуін көріп, көріп. Достар, біз келдік. Кеттік, жүріңдер. Ой, есік жабық. Свет те өшік. О, мына бала ұйықтап қалды точно. Е, ақымақ десе. Нұрбақыт. Нұрбақыт. Бакош. Мына жақта тақылып көрейік енді. Тас қараңғы. Мына бар свет өшіп тастаған ғой мына бала. Ойлайық, тұра ма, тұрмай ма бұл, а? Бакош. А? Не істейміз енді? Оның ұйқысы қатты, тұрмайды ол қыз. А? Еще телефонмен сөйлесіп. Нұрбақыттың телефоны. Де, бізде жүр. Не істейміз ол? Ой, достар, әлі ашпады есікті. Аяла. Не істейміз? Көршілер алып кетті ғой біздің тақылдатқанымызды. Ай. Сабрина, жаным, мен қызым жылайын деді. Жаурадың ба? Жаурадың ба? Қорқып жатсың ба? Қорықпа, бері кел. Қазір ашады есікті, ұрамыз тағы да. Тақылдатып. Қазір жүрек сыршқа. Өзің үйіңде жүрсің ғой, Сәби, қорықпа қазір. Тағы ұрамыз, ұянатын шығар. Де мамасыныкі, Аяланыкі, Сабринаның жүрегі десе. Үшеуміздің жүрегіміз десе. Ой, қатып қалдым мен, Аяла. Мына жақта қар бар ма? Бар, иә. Жоқ, күн түспейді ғой, иә. Иә, күн түспейді ғой. Е, ұршы тағы да есік, жүр. Неге ашпайды, ақымақ десе. Ақымақ. Қуады екен, ашпайды есік, жүр. Есік. Не істейміз енді, Аяла? Терезеден кіріп көреміз. Терезенің несі де іш жақтан ғой, ашылмайды да ғой. И терезе жабық тұр ғой, қайтып ашасың? Бір жерде ашық болса, ашасың. Қорқып жатырмын. Не істейміз енді? Ұршы тағы да. Сабрина қорыққаннан жылап жатыр, достар. Не істеймін, не істеймін дейді, жаурадым дейді. Өлә, екі қыз жылады, ашуланды енді Сабрина. Бала, не істеймін енді? Ана терезені кіреміз бе, терезені мына жерін бүйтіп неғып көреміз бе, мына несін алып, не істейміз? Ұршы тағы да, ашасың шығар. А, достар, не істеймін? Е, ана свет жағылды. Тұрды ғой деймін мынау. Ура, әне тұрды есік. Ақымақ. Е, бір сағат болды келгенімізге. Ұйықтап қалдың ба, не? А, ұйықтап қалдың ба? Енді неге ашпайсыңдар есікті? Бір сағаттан бері далада тұрмыз, үсіп қалдық қой. А, менің қызым жылап. Иә. Ал, достар, біз үйге кірдік. Сабрина, айтса, үйге кірдім де. Мә, қорықтың ба? Қорыққаннан жыладың ба? Қорықпа. Ал, достар, осымен біздің видео аяқталды. Сіздерге ұнаса, Келесі Лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.